Бүгін Шымкентте қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессия отырысы болып өтті. Жиында Шымшахардың 2016-2018 жылдарға арналған бюджетін нақтыланды. Халық қалаулары қаладағы 3 ауысымды мектептерді түбегейлі жою үшін 4 бірдей білім ошағының құрылысын жүргізуді құптады. Заманауи білім ұялары Достық, Қайнарбұлақ және Жаңаталап мөлтек аудандарында бой тіктемек. Жиын барысында Қазақстан Республикасы жергілікті мемлекеттік және өзін-өзі басқару кеңесінің де құрамы бекітілді. Тұрғын үй бөлімін жеке шығару мәселесі де депутаттар тарапынан қолдау тауып, бір ауыздан мақұлданды.